Кәсіпкерлер айлық табысын бір аптада тапқан. Кәсіпке қызығушылар бастапқы қаржысыз, тек жарнамаға ақша салып, кәсіп бастауға арналған, бір айда нәтиже көрсететін Қазақстандағы нөмірі бірінші бизнес мектеп. Бір айда аптасына 4 күн практикамен бірге сегіз түрлі маркетинг құралын үйренесіз. Сала таңдау. Саласы жоқтар арнайы методика бойынша сала таңдайды, тестілейді. Саласы барлар кәсібін жүргізудің нақты кеңестерін алады. Копирайтинг және офер. Жарнама текстін, яғни сатылым жасайтын текст жазу, бас тарта алмайтын ұсыныс жасау. SMM, Инстаграм. Инстаграм, тағы да басқа әлеуметтік желілер арқылы аккаунт ашу, дамыту, контент, сатылым жасайтын стадияға жеткізу. Таргетинг жарнамасы. Аз қаржы жіберу арқылы ең көп тапсырыс алатын құрал. Сату өнері. Кез келген тауарды сату үлгісі. Сата алмаймын деген компромисстен құтылу. Клиенттің кез келген сұранысын қанағаттандыру. Видео және YouTube. Мобилография, жарнамалық видео түсіру тәсілі, YouTube канал дамыту техникалары, сайт контент, сайт контентін жазу әдістері, сайтты өз қолыңызбен арнайы платформада жасау, чат-бот. Сіздің жұмысыңызды автоматты жүйеге келтіретін ғажайып құрал. Сабақтар кестесі: сенбі 8:00-ден 18:00-ге дейін, дүйсенбі 19:00-ден 21:00-ге дейін, сәрсенбі 8:00-ден 18:00-ге дейін, бейсенбі 19:00-ден 21:00-ге дейін. Курс бағасы: офлайн 90 мың теңге, онлайн 60 мың теңге. Бізге сіздің жасыңыз, өмірлік тәжірибеңіз, біліміңіз маңызды емес. Табандылық пен жауапкершілігіңізбен алмаздай рухты адам болып шығасыз.